Атырау облысында соңғы бір аптада мыңнан аса жүргізуші жол ережесін бұзғаны анықталды. Ішкі істер департаменті жол патрульдік қызметі мамандарының айтуынша ұсталғандардың 31-і көлікті мас күйінде басқарған. Мәселен, тек сенбі жексенбі күндерінің өзінде 300-ден астам жол жүру ережесін бұзу дерегі тіркелді. Олардың арасында 15 жүргізуші жылдамдық тасырса, 23-і қауіпсіздік белдігін тақпаған, ал 17 жүргізуші ішімдік ішкен күйі рүлге отырған. Олардың 4-еуі әйел. Тіпті араларында көлік жүргізу куәлігі жоқтары да бар. Жауапсыз жүргізушілердің үстінен қылмыстық іс қозғалады дейді мамандар. Өйткені соңғы кезде ішімдік ішіп көлік жүргізетіндердің қатары көбейіпті. Ішімдік ішіп алып көлік жүргізетіндердің көпшілігі көңіл көтеру орындарынан, яғни түнгі клубтар мен мейрамханадан шығатын жастар, олардың жасы негізінен 20 мен 40 аралығында. Жол ережесін бұзған азаматтарға қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылды, ал жүргізуші куәлігінсіз онымен қоймай ішімдік ішкен күйінде жүргізген жүргізушілерге қатысты сотқа дейінгі тергеу қылмыстық кодекстің 346-бабымен тергелуде.